Келесі жылы елімізге келетін туристер саны 2 миллион есеге артады. Бұл туралы ұлттық туризм индустриясы қауымдастығының мамандары мәлімдеді. Отандық туризмді қытайлық саяхатшылардың есебінен ақ еселеп көтеруге болады екен. Толығырақ Перизат Көмекбайқызы тарқатады. Әлемнің 40 мемлекетінде болып қайтқан журналист Нина Вангтың біздің елімізге келу мақсаты бір. Ол Қазақстан туралы деректі фильм түсіру. Бүгінде аспан асты елінен келген түсірілім тобы 15 күн ішінде біздің жеті қаламызды аралап қайтқан. Сапарын Елордадан бастаған режиссер Орталық Азия елдер туралы тұңғыш тарихи киносының тұсаукесерін алып шаһарда ұйымдастырды. Түсірілім кезінде мен өзімнің алған әсерімді блогтар мен әлеуметтік желілерде жариялап отырдым. Ол ғаламторды пайдаланушылар тарапынан үлкен қызығушылық тудырды. Қытайға қайта оралған соң саяхат туралы пікірімді толықтырып жазатын боламын. Бұл еңбегіміз біздің арнамыздың көрермендер арасында сұранысы жоғары болады деп санаймын. Қытайлық журналистерге әсіресе Ұлы Жібек жолы өткен тарихи Қазақстан қызықтыратын көрінеді. Біздің елімізбен көшпенділер жау жүрек мың бала фильмдер арқылы танысқан Нина Ванг осы кинокартиналар түсірілген жерге арнайы ат басын бұрыпты. Деректі туынды 5 эпизодтан құралған, олардың әрқайсының ұзақтығы 20 минуттан асады. Бұл жобаның басты мақсаты қытайлық телекөрермендерді біздің мәдениетімізбен және салт-дәстүрмен, сондай ақ Қазақстанның аймақтарымен және табиғатымен таныстыру. Бұндай телеканалының келіп Қазақстан туралы түсірілім жасауы туризм саласын дамуына өте маңызды шаралардың бірі деп ойлайым. Өйткені шет елдерінің туристерінің бізге көп келмеуінің себебі дүние жүзіндегі ақпараттың Қазақстан туралы аз болу ең басты себеп сол деп ойлайым. Енді иншалла алдыда көрежеттарымыз тағы да басқа елдерді шақыру жұмыстар жүріліп жатыр. Қазақстан туралы тырнақалды туынды аспанасты елінің телеарнасында келесі жылдың наурыз айында жол тартпақ. Бүгінде Қытайдың орталық ақпарат құралының аудиториясы 800 миллионнан асып жығылады. Перизат Көмекбайқызы, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.